Сырма ауданында көлік жолдарын жөндеу кейінгі жылдары қарқын алып келеді. Әсіресе ауылішілік немесе кіреберіс жолдарды қалпына келтіру жұмыстары жанданды. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы аясында аудан орталығымен Алғабас ауылында құрылыс басталды. Ауыл тұрғындарын біраздан бері мазалап жүрген мәселенің түйіні тарқап, жергілікті халықты қуанышқа кенелтті. Сырма ауданына қарасты елді мекендердің бірі Алғабас ауылы Самара-Шымкент тас жолының бойында орналасқан. Өткен жылы ауылға 2 шақырымды кіреберіс жолдың жөндеу жұмыстары аяқталған еді. Ал биыл Сырым-Датұлы көшесінде жол құрылыс жұмыстары бастау алды. Жалпы ұзындығы 1 шақырымға жуық жол әбден ескіріп, 30 жылдан астам уақыт бойы жібі түзу жөндеу көрмеген. Жол құрылысы жұмыстары 26 сәуір күні басталды. Жолдың жалпы ұзындығы 787 метр болса, ені 6 метрді құрайды. Жөндеу жұмыстарына 25-ке жуық арнайы техника жұмылдырылған, сондай-ақ жергілікті тұрғындардан 8 адам жұмысқа алынды. Бұрын апандай шыңқырлармен аспандаған шаңнан аяқ алып жүру мүмкін емес еді. Ал қазір кем-кетігі жамалып, көше тақтайдай текстелуде. Бүгінде жұмыстың 80% аяқтала келген. Жауапты мамандар құрылыстың бел ортасында жүріп, сапасын ұдайы бақылауда. Сондай-ақ биыл Жымпит ауылында орналасқан 5 бірдей көшені жөндеу жұмыстары басталды. 15 адам жұмысқа тартылып, өз жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда осы жолға қатты жамылғылы жол төселу, және де бұл жұмыстарды материал төгу жұмыстары жүргізіп жатыр. Әрі қарай жұмыстар осы 1-2 жұма туысында аяқталады деген жоспарымыз бар. Биыл Сырым ауданының инфрақұрылымын дамыту бойынша атқарылар шаруа ауқымды. Ауданға қарасты Туғанас ауылындағы жалпы ұзындығы 10 шақырымдық кіреберіс жолға күрделі жөндеу жүргізу жоспарланған. Гүлсара Марат, Дәурен Қажы Ахметов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.